Ал Экспо көрмесін алғашқы жарты күннің өзінде 10 мың турист тамашалады. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов баспасөз отырысында осылай деп мәлімдеді. Бұл қарқын отандастарымыз бен шетелдіктердің көрмеге деген қызығушылығының жоғары екендігін аңғартады. Қазірдің өзінде 1.3 миллион билет сатылыпты. Жоспарланғандай барлық нысан уақытылы пайдалануға берілген. Келушілер үшін 115 мемлекет пен 22 халықаралық ұйым өз павильонын ресми түрде ашты. Ерекше атап өтетін жайт, Экспоның ресми ашылуына 17 мемлекет пен үкімет басшылары қатысты. Өзге көрмелерде жоғары дәрежелі қонақтар мұншалықты көп болған емес. Олар қалашықты аралап, басты нысан Нұр әлем сферасын тамашалады. Бәрі де біздің дайындық пен ғимараттардың архитектуралық ерекшелігіне жоғары баға берді.